қаланы жылумен және ыстық салқын сумен қамтамасыз етіп отырған коммуналдық мекеме қызметкерлерінің орташа жалақысы 122 000 теңге. Шілде айында еңбекақы тағы 20%-ға көбеймек. Ол туралы салалық кәсіподақ пен бастаус ұйым мүшелерінің кездесуінде айтылды. Тәжірибе алмасу үшін Қазақстанның 9 облысынан кәсіподақ басшылары келді. Олар әріптестерімен тәжірибе алмасты. Жылдың аяғында мынау 13-ші зарплата дейтін болатын бұрын. Сол нәрсе берілет деген әңгімені естік біз. Бұл қуанышты әңгіме. Бұл осы кейінгі кездерде осы 5-10 жылдың төңірегінде бірінші рет осы Ақтөбеге келгендегі басшының аузынан естік. Бұл енді бізді қуантырады. Егер осының бәрі орындалып жататын болса, сіздердегі мынау қызметкерлердің айлығының өте жоғары дәрежеде біз көрдік. 125 600 теңге деп айтты. Кәсіподақ басшысы соған қарағанда бұл жылдың ақырына дейін 170-180 мыңға дейін жетеді ұқсап тұр. Бұл дүгін өте тамаша айлық бүгінгі заманға. Әрине кем бұл. Солай болса да мынау қазіргі біздің Қазақстан территориясында қызмет жасап жатқан коммуналдық шаруашылық мекемелерінің ішінде енді жоғары дәрежеде тұрған мекеме екенін көзге көрініп тұр. Біз енді соны көріп қуандық. Енді бұдан кейін де біз ойлаймыз, осы мекемедегі қызмет жасап жатқан адамдар енді мына көп жерге барсаңыз, айлықтың аздығынан мекемеден мына мықты специалистер кетіп жатады. Мен ойлаймын, мынандай қаражатты берген адамдар кетпейді, наоборот келеді.